Алматыда IT стартап жобаларға кәсіпкерлердің қызығушылығы жоғары. Жыл басынан бері жас технологтардың осындай түрлі бастамаларына инвесторлар 6 миллион 300 мың ақш долларын құйған. Бұл аса қомақты қаражат дейді қалалық цифрландыру басқармасы басшысының орынбасары Серік Алпысбайұлы. Бұл қалада бірнеше жұмыс орындарының құрылуына және түрлі салада инновациялық жобалардың көбеюіне мүмкіндік бермек. Сондай-ақ жауапты маман мегаполистегі қауіпсіз қала бағдарламасы аясында жүргізіліп жатқан жұмыстарға тоқталды. Потенциалом роста до 130 тысяч видеокамер. Жыл соңына дейін қалада бейнебақылау камераларының санын 40 мыңға жеткізуді жоспарлап отырмыз. Алдағы жылы оны 50 мыңға дейін көбейтпекпіз. Бұл жұмыстармен қазір жекеменшік компаниялар айналысады, олардың көп болғаны бізге жақсы. Себебі бұл олардың арасындағы бәсекелестікті арттырады. Сондай-ақ брифинг кезінде Алматыда 3 жылға арналған стартап экожүйенің жұмыс барысы туралы айтылды. Еске салсақ, 2022-2025 жылдарды қамтитын бағдарлама өткен жылы қабылданған болатын. Білікті мамандар қазір осы IT саласында түрлі жобалар дайындап, нарыққа шығарып жүр. Атап айтсақ, білім беру, денсаулық сақтау мен әлеуметтік бағыттарда жетістік көп. Бүгінде отандық технологтар дайындаған 8 жобаға шетелдіктер қызығушылық танытып жатыр. В практике, например, крупных экономик. Біздің жұмыстарға қала әкімдігі үлкен қолдау көрсетіп келеді. Одан бөлек қаладағы бірнеше бизнес иесі бізге демеушілік етеді. Нәтижесінде жыл басынан бері Алматыда IT саласында 665 жұмыс орны құрылды. Қызметкерлеріміз жыл сайын шетелге шығып, білікті мамандардың шеберлігінен өтеді.